Семей қаласындағы нөмірі 20-шы орта мектепте мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған коррекциялық сынып ашылды. Бұған дейін мұндай орталық нөмірі 42-шы орта мектепте іске қосылған болатын. Жоба Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы шеңберінде жүзеге асып отыр. 900 мың теңгеге арнайы құрал-жабдықтар, 3D теледидар, логопед мамандарға керек қондырғылар сатып алынған. Осылайша мүмкіндігі шектеулі балаларды қатарластарынан қалдырмай, сапалы білім беру үшін тиісті жағдай жасалды. Қазір шаһарда жарым жан 800 жаңа жоспарларымыз бар. Осы мектептермен ары қарай да жұмыс істеу, осы мүмкіндігі шектеулі балалардың білім алу жүйесін ары қарай да жетілдіру мақсатында ары қарай да жұмыстар жасаймыз.